Қайырлы күн! Біз, Таразы жабдықтары зауыты өндірісінің ДФСМ сериялы диспенсерлер желісіне шолуды жалғастырамыз. Бүгін біз материалды ашық типтегі қаптарға бір компонентті мөлшерлеу үшін діріл типті диспенсерді қарастырамыз. Дозалау диапазоны 2-ден 50 килограммға дейін. Дизайн бойынша диспенсерде өнім қабатының биіктігін механикалық реттегіші бар қабылдау шұңқыры бар. Діріл жетегінен тербеліс алатын тірек науасы электромагниттік вибратор жетек ретінде пайдаланылады. Сонымен қатар диспенсерде екі тензометриялық датчикте салмақ модулі, сөмкені қысатын пневматикалық құрылғы және тез босатылатын шұңқыр бар. Диспенсерді басқару Таразы жабдығы зауыты өндірісінің ФКД 001 салмақ өлшеу бақылаушысы арқылы жүзеге асырылады. Диспенсердің осы моделін таңдау өнімнің физикалық-механикалық қасиеттеріне, сондай-ақ гранометрлік өлшеміне байланысты болуы мүмкін. Мысалы, ұзындығы 70 мм-ге жететін түйіршіктер. Сіз бұл жабдыққа Таразы жабдықтары зауытының сайтында тапсырыс бере аласыз. Сайтқа сілтеме болады, сипаттама осы бейнеге.